Облыста қызылшамен ауырғандар әлі де тіркелуде. Бүгінгі күнге 319 жағдай. Әрбір 15-ші науқаста асқыну белгілері байқалады. Бұл туралы облыстық санитариялық-эпидемиологиялық департаментінің басшысы мәлімдеді. Қызылшаның алғашқы жағдайлары өткен жылдың 90-ында тіркеле бастады. Ауруды вакцинация арқылы жеңуге болады. Бірақ қазір көптеген ата-аналар екпеге қарсы. Осылайша жағдайды оңалтуға кедергі келтіруде. 22 күннің ішінде ауру белгілері 100 адамда расталды. Қызылшаның жұқтыру қаупі жоғары. Балабақшаның 35 тәрбиеленушісі, 36 оқушы және 55 студент індетпен ауырып жатыр. Еске салып өтейік, ауру ем-дом шараларын алмай, екпе ектірмегендерде көп таралады. Қызылшамен ауыратын әрбір 15 адамның біреуінде асқынулар болады. Құлақтың, өкпенің қабынуы, сондай-ақ мидың зақымдануына әкелетін ми қабығының қабынуы болуы мүмкін. Эпилепсиялық ұстамалар, көздің қабығының зақымдануы және соқырлық, есту қабілетінің жоғалуы және тағы басқа аурудың өлімге әкелуі де ғажап емес. Ауру ауа тамшы жолы арқылы жұғады. Вирус сыртқы ортаға көп жағдайда науқас адам жөтелгенде, түшкіргенде және сөйлегенде бөлінетін сілекей арқылы таралады. Сондықтан қазір балабақшалар мен мектептерде ауқымды жұмыстар жүргізілуде. Балалар үнемі дәрігерлердің бақылауында. В медицинских организациях области развернуты прививочные кабинеты. Егу кабинеттер ашылған. Емханалардың бәрінде вакцина бар. Сол емханалардағы инфекционист, терапевт мамандардан кеңес алып, вакцина алу керек. Жеке гигиенаны сақтауда маңызды. Көпшілік жиналған жерде маска тағуға, күз, қыс мезгілдерінде дәрумендер ішуге, таза ауада серуендеуге, суды көп ішуге кеңес беремін. Ауруды жұқтырғандардың дені балалар және оның 90%-ға жуығы вакцина алмағандар. Сол себепті дәрігерлер ата-аналарға адамдар көп жиналатын жерлерге барудан бас тартуға кеңес береді. Ойын-сауық алаңдары мен сауда орталықтары тізімнің басында тұр. Гүлім Қажымқызы, Радион Бабич, Қостанай, телеарнасы.